Сәлеметсіз бе, қымбатты көрермен. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін кешкі асқа өте дәмді тағам жасаймыз. Алдымен пиязымыз туралайық. Сәбізімізді, картобымызды да осылай турап аламыз. Қымбатты көрермен, менің арнамның дамуына өз үлесіңізді қосып, арнама жазылып, лайк басып, комментарий жазыңыз. Сіздерге көп алғыс айтамын. Каналыма жазылып, комментарий жазып, видеоларымды бөліскендеріңіз үшін мың алғыс айтамын. Етіміздің сыртын жуып алдым. Енді орташа көлемде турап аламыз. Ет жылқының еті, тұздалмаған жас ет. Қазанымызды астын жағып, бисмилла, сүйік майымызды құйып, қыздырып аламыз. Пиязының бір қабығын салып, майымызды алып тастап, енді етіміз саламыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Етімізді кішкене қырып аламыз. Енді қамырымызға кірсеміз. Қамырымызға, ұнымызға тұз салып, кішкене тұз салып, бөлме температурасындағы суға бір жұмыртқа салып, араластырып, жайлап, қатты етіп қамыр илейміз. Духовканың астын жағып қоямыз бір жарты сағат бұрын. Бұл өте маңызды. Табамыз қатты ыстық болу керек. Қамырымыз жақсы болып иленді. Енді тағы да бір-екі рет басып жіберіп, қамырымызды демалдырып аламыз. Әбден үйе қамырға. Бір 10 минуттай. Енді қазанымызға пиязымыз салып, тағы да бір кішкене қоя тұрамыз. Пияз бен етіміз кішкене қорылуы керек. Міне, енді қамырымыз дайын тұр. Енді ысып аламыз. Бұл оқтау мен марқұм енемнің оқтауы, осы келін болғалы, осы оқтауды қолданып келе жатырмын. Енді тұзымыз салып, тұзымыз салып, сіздер бұрышты қалуға болады. Балаларым осы тағамға бұрыш қосқанында ұнатпайды. Сәбізімізді салып, кішкене қорылуға қоямыз. Енді нанымызды бөліктерге бөліп,
kızıp durgan tabağa keptirip alamız. Lezde kebek. Endi kartobumuz salayık. Kişkene tuz salıp. Mine dayın bolganca koyamız. Endi mine kızıp durgan tabağa nanımızdın iki jağın karıp alamız. Tez karıladı, sebebi bir jart saat bұрын duhovkanı astın jağıp koydum. Mine dayın bolgan nandarımızdı endi turıp alamız. Кәдімгі кеспе сияқты болып жабыспайды. Сондай дәмді таған болады. Бұл моңғол халқының суйван деп аталатын ұлттық тағамдарының бірі. Біздің қазақ халқының тағамдарына өте ұқсайды. Міне, өте дәмді осы кеспеміз, өте дәм береді тағамға, өзінің ерекшелігімен. Сонда дәмді. Енді кеспемізді тамағымыздың пісіп қалыпты картобы. Міне, бір 10 минутта қоямыз. Қымбатты оқырман, видео наса. Достарыңызға бөлістіңіз, лайк басыңыз. Міне, тамағымыз дайын болды, иісі мұрын жарады. Ас болсын.